Қазақстан мұнай өндіру көлемін ерікті түрде қысқарту мерзімін 2024 жылдың соңына дейін ұзартады деп жазады «Казахстанская правда» газеті елдің энергетика министрлігінің баспасөз қызметіне сілтеме жасап. Қазақстан тәуліктік мұнай өндірісін 78 мың баррельге қысқарту мерзімін 2024 жылдың 90 айының соңына дейін ұзартты. Бұл алдын алу шарасын ОПЕК плюс келісіміне қатысушы елдер биыл сәуір айында жариялаған болатын деп хабарлады Қазақстан Республикасы энергетика министрлігі. Ерікті қысқартулар 2023 жылдың 4 маусымында ОПЕК плюс министрлерінің 35 кездесуінде келісілген деңгейде жүзеге асырылады. Қазақстан мен Қытай арасындағы екі жақты тауар айналымы алдағы бірнеше жылда республиканың Ресеймен жүргізген транзакцияларынан асып түседі. Осылайша қазірдің өзінде орта мерзімді перспективада Мәскеудің орнына Қытай Астананың негізгі сауда серіктесіне айналады деп хабарлайды Bloomberg. Басылым бұл орайдағы Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Серік Жұманғаринның сөзінен үзінді келтіріпті. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін 30 жылдан астам уақыт бойы Ресей Қазақстанның ең ірі сауда серіктесі болды. Дегенмен жақын болашақта Орталық Азия Республикасымен саудадағы бәсекелестік Қытайдың пайдасына өзгеруі мүмкін. Мұндай динамиканың негізгі себептерінің бірі Мәскеуге қарсы халықаралық санкциялар. Соның салдарынан сауда бағыты Қытай Халық Республикасына қарай жылжыды. Ресейге салынған қаржылық және экономикалық санкциялар Қытай үшін жаңа мүмкіндіктерге жол ашты. 2030 жылға қарай Қытаймен арадағы тауар айналымы Қазақстанның Еуропалық одақтың 27 елімен жасайтын сауда көлемін басып озады деп жазады Bloomberg тілшісі. Қазақстан мен Қытай арасындағы тауар айналымы өткен жылдың өзінде шамамен 3-1-ге өсіп 24 миллиард долларға жақындаған. АҚШ мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен маусым айында Қытайға ресми сапармен барады. Бұл Вашингтонның Бейжіңмен арадағы шиеленісті шешуге дайын екенін көрсетеді деп жазады Financial Times. Мемлекеттік хатшының іссапары соңғы айларда қатты нашарлап кеткен АҚШ пен Қытай арасындағы қарым-қатынастардың одан әрі ушығуына жол бермеуі тиіс. Басылымның мәліметінше Блинкеннің Қытайға сапары алдағы апталарда болады. АҚШ мемлекеттік хатшысы Қытайға ақпан айында бармақшы болған. Бірақ кейін оның сапары Америка Құрама Штаттары мен Қытай арасындағы қарым-қатынастағы дағдарыстың кезекті кезеңіне байланысты орындалмады. Ақпанда ақш әскерилері Атлант мұхитының үстінде Қытай әуе шарын атып түсірді. Ақштың бірнеше жоғары лауазымды тұлғасы, соның ішінде орталық барлау басқармасы директоры Уильям Бёрнс пен президенттің ұлттық қауіпсіздік жөніндегі кеңесшісі Джейк Салливан Қытайға барып әріптестерімен келіссөздер жүргізді. Оны екі жақта нәтижелі деп атады. Екі ел арасындағы шиеленістің біршама бәсеңдегенін көрсететін бұл қадамдарға қарамастан АҚШ пен Қытайдың әскери ведомстволары арасындағы түйткілдер әлі шешілген жоқ деп жазады Financial Times. АҚШ мемлекеттік департаменті Энтони Блинкеннің Қытайға сапары маусым айында болатынын әзірге ресми растамады. Бірақ бұл сапардың болатынын да жоққа шығармады. Гонконг қалалық университетінің зерттеушілері бастаған инженерлер тобы түрлі иістерді шығаратын ықшам сымсыз құрылғы жасап шығарды. Бұл жүйе иістерді виртуалды және толықтырылған шындық қолданбаларына біріктіруге көмектеседі деп жазады Nature. Иістерді виртуалды ортамен біріктіруге бағытталған дәстүрлі жүйелер арнайы бөлмені немесе үлкен жабдықты қажет етеді. Ал бұл жаңашылдық сымсыз жұмыс істейді, әрі көлемі де шағын. Прототиптік құрылғы екі конфигурацияда жинақталған. Олардың екеуі де жұмсақ және жеңіл хош иісті субстраттарға негізделіпті. Иіс генераторларының жұмыс істеу принципі жұқа қыздыру платформасына негізделген. Мұндай құрылғыда парафинді қыздырып балқытқанда әр түрлі хош иістер бөлінеді. Қондырғыдағы иіс беруді тоқтату үшін терможеліні салқындату жеткілікті. Әр түрлі парафинді балауызды пайдалана отырып, зерттеушілер розмарин шөбі мен ананастан бастап пісірілген тәтті құймақ пен сасық дурианға дейін барлығы 30-ға жуық түрлі иісті жасады. Еріктілерге жүргізілген сынақ құрылғы шығарған иістердің 93%-ын адамдардың дұрыс анықтайтынын көрсетті.